Сырым ауданына қарасты Жымпиты мен Бұлан ауылдарында техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды болдырмау үшін арнайы тексеру шаралары ұйымдастырылды. Рейд барысында жадынамалар тарату арқылы түсінік жұмыстары жүргізілді. Келесі сюжетте. Жылдағы дәстүрге сай шараны аудандық төтенше жағдайлар бөлімі және жастар мен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық мамандары ұйымдастырды. Біргеміз және үміт жалпыұлттық жобасы бойынша табиғи техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу шарасында жылыту маусымы мен дүниежүзілік қорғаныс айлығы аясында өткізілген рейдте төтеншеліктер мен жастар өкілдері ауылдардағы үйлерді аралап тұрғындарға жадынамалар таратты. Түсінік жұмыстарын жүргізіп қауіпсіздік туралы кеңестер берді. Қауіпсіздікті қатаң сақтау мақсатында шаралар ұйымдастырылды. Және азаматтық қорғаныс айлығы барысында баршаның назарына дабыл соғылған кезде тұрғындардың әрекет етуі және радио қабылдағыштар, теледидарларды қосып хабарламаларды тыңдап сол бойынша әрекет ету жұмыстары түсіндірілді. Сонымен қатар балалардың отпен ойнауына жол бермеу және өрт қауіпсіздік шараларын қатаң сақталуы талап етілді. Жалпы тұрғын үй секторындағы өрттердің алдын алу және азайту үшін жауапты сала мамандары апта сайын түсінік жұмыстарын өткізуді дәстүрге айналдырған. Жымпиты және Бұлан ауылдық округтерінде біргеміз үміт жалпыұлттық жобасы бойынша табиғи және техногендік апаттарды түсіндіру мақсатында түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Яғни тұрғындарға өрт қауіпсіздігі кезінде қандай қауіпсіздік ережелерін сақтау керек, немесе газ, от жағатын үйлерде болатын, орналатын жаңа табиғи апаттардың алдын алу бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізілді. Дәл осындай алдын алу шаралары аудандағы өзге де елді мекендерде өткізіліп, жалғасын табатын болады. Ұлықпан елу, Данияр Қажиахметов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы, Сырым ауданынан.